Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Қарағанды құс фабрикасының жұмысымен танысты. Қызметкерлерінің жай-күйін білген аймақ басшысы өндіріс ошағын алдағы жоспары жайында да біліп қайтты. Қарағандылық полицейлер тұңғыш президент күніне орай концерт өткізді. Шара аясында ішкі істер департаментінің елеулі еңбек атқарған қызметкерлері марапатталды. Жастар Қазақстанның болашағы. Дәл осы тақырыпта тұңғыш президент күніне орай облыстық студенттер фестивалі өтті. Облыс әкімі Қарағанды құс фабрикасының жұмысымен танысты. Ерлан Қошанов мұндағы қызметкерлердің жалақысы мен болашақ жоспарлары жайында да біліп қайтты. Жұмыс сапарында аймақ басшысына Бұқар Жырау ауданының әкімі Шағурашит Мамалинов пен ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Юржан Бекхожин өңірдің өндірістік ахуалын баяндады. Облыс әкімі ең алдымен Қарағанды құс фабрикасын аралап шықты. Мұндағы өндірістегі біршама өзгерістермен танысты. Кәсіпорын қызметкерлері аймақ басшысына жұмыстың ерекшелігі, алдағы жоспарлар мен соңғы жетістіктері туралы айтып берді. Мы закроем потребности области на экспорт. Но мы на экспорт. Ближний Восток? Нет, у нас сейчас основное направление вот Афганистан, Таджикистан. Восток. Да, Ближний Восток. Получается, с момента запуска у нас сейчас на долю экспорта порядка 1 миллион долларов мы уже на экспорт отправили яйца. Еске салайық, Фалах Гроус Фанд қоры қыркүйек айында заречное тауарлық белгісімен шыққан өнімді сатып алуды аяқтады. Сол уақыттан бері жаңа меншік иелері өндірісті біршама кеңейткен болатын. Енді өнім Алсат деген бренд атымен ұсынылатын болады. Бұл бренд нарықта ойып тұрған өз орнын алған. Қазіргі кезде Алматы қаласында Аль-Фалах қорының бір фабрикасы жұмыс істеуде. Тағы бір артықшылықтарының бірі инновациялық технологияларды енгізу болып табылады. Аль-Фалах фонд – это казахстанская. Аль-Фалах қоры Біріккен Араб Әмірліктерінің қоры болып табылады. 10 миллион долларға келісім жасалған болатын. Келешекте тағы 5 миллион доллар шамасында инвестиция тартылады. Бұл өнім сапасын жақсаруына септігін тигізеді. Яғни инновациялық технологиялар іске қосылады. Ең бастысы құстардың қоректендіру режимі өзгертілді. Фабрикаға жаңадан 140 мың жас құс әкелінді. Бүгінгі күні фабрикада 90 адам жұмыс істейді. Жақын арада бұл көрсеткіш 150-ге дейін өседі. Құс фабрикасы үлкен әлеуетке ие және 2018 жылдың наурызына дейін толық қуатына жетеді. Айта кету керек, Қарағандының өнімдері Тәжікстан мен Ауғанстан нарықтарына ұсынылған. Ендігі мақсат қысқа мерзім ішінде Біріккен Араб Әмірлігіне экспорттау жоспарлануда. Бүгінгі күні өнімнің 80% экспортқа шығарылып жатыр. Алғашқы мемлекеттердің қатарында Ауғанстан мен Тәжікстан бар. Келешекте өнімді Біріккен Араб Әмірлігіне де экспортта ойда бар. Қазақстан нарығы да біртіндеп кеңейтіледі деген ойдамыз. Ең бастысы біздің өнімде генетикалық түрлендірілген ағзалар мен антибиотиктер жоқ. Қарағанды құс фабрикасының құны мен сапасы жақсы баға беруде. Басшылық жұмыртқа бағасының шамалы өсуі жоғары сапалы азық-түлік сатып алумен байланысты екенін айтады. Көп ұзамай құс фабрикасының өнімдері әлеуметтік павильондардың сөрелерінен табылуы мүмкін. Сейчас, в принципе, производство налажено, можно и заняться местным рынком. Себестоимость, вы можете, если собственные корма будут, да? И когда объем увеличится, у вас также себестоимость дорого. Да, конечно. Если сейчас 30 миллионов, если будет 150 миллионов. А потом будем дешевле. С различными сетями разговаривать, чтобы мы да, как-то и они меньше можем делать, и меньше, и, но зато объем, чтобы... Кездесу соңында облыс әкімі басшылыққа қызметкерлерінің жалақысын көтеру және Қарағанды облысының базарларында өндіріс көлемін ұлғайту туралы тапсырма берді. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде 90 айында 3 мерекелік демалыс күндері белгіленген. Жалпы жылдың соңғы айында қазақстандықтар 13 күн демалады. Атаулы күндер мен мерекелерді өткізуге дайындық шаралары облыс әкімдігіндегі жиында талқыланды. Алдағы айдағы демалыстар 90-ның бірі тұңғыш президент күнінен басталады. Бұл мерекелік демалыс кезеңі келесі аптаның соңғы жұмыс күніне сай келіп, халық 90-ның бірі үші жұма, сенбі, жексенбі қатарынан демалады. Мереке аясында Қарағандыда екі салтанат шара белгіленген. Оның бірі біздің көшбасшымыз, біздің күшіміз атты медиа жоба Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өткізілмек. Ең үлкен мерекелік шара 12-сі күні Теміртауда 2-ші Серік Сәпиев бокс орталығында өткізіледі. Негізгі мерекелік безендірулер аяқталды. Барлығы да қалыпты жағдайда жүргізілуде.
Ал келесі тәуелсіздік мерекесі Қазақстанда 1990 айының 16-17 күндері аталып өтпек. Осынау тәуелсіздіктің жолында құрбан болғандар еске алу күндері тағы да сенбі жексенбі күндеріне сәйкес келгендіктен 1990-ның 18-19 күндерінде демалыс болып белгіленген. Бұл мереке күндері халық демалғанмен көптеген мемлекеттік қызметкерлердің жұмыстары керісінше қыза түспек. Облыс әкімі Ерлан Қошанов мейрам күндері коммуналдық қызметтер мен қоғамдық тәртіптік бақылауды күшейтуді тапсырды. Праздников накануне. Мереке кезінде коммуналдық қызмет өкілдері күндіз-түні кезекшілік жасаңыздар. Бұл міндеттерді Шкарупова мен Бегімовтің жауапкершілігінде аудан қала әкімдері және Жандос Ақсергілі мен Нұрлан Болатұлы сіздерге тапсырамын. Осынау мейрам күндерінде барлық шараны, мерекелік безендірулерді дұрыстап атқарыңыздар. Оған қоса жергілікті полиция қызметі қоғамдық тәртіпті жоғарғы деңгейде қадағалауға алыңыздар. Жиын барысында айтылғандай, рухани жаңғыру бағдарламасы мен латын әліпбиі бойынша шаралар кесте бойынша жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар аймақ басшысы сала басшыларына мейрам күндері азық-түлік пен тауар бағасының көтеріліп кетпеуін де ескертті. Жаңабек Наров, Жаслан Бақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық полицейлер тұңғыш президент күніне орай концерт өткізді. Шара аясында ішкі істер департаментінің елеулі еңбек атқарған қызметкерлері марапатталды. Сонымен қатар бұл күні ерлікпен қаза тапқан қарағандылық тәртіп сақшылары жайында түсірілген «Горький сахар» атты фильмнің тұсаукесері болды. Салтанатты шара барысында көпшілікке көрсетілген «Горький сахар» фильмі тікелей өмірден алынған. Деректі туындыны ішкі істер департаментінің баспасөз қызметкерлері өздері түсірген. Шығарманың желісі бойынша Қарағандыда қант орталығына шабуыл жасаған қарақшылардың қолынан қаза тапқан екі тәртіп сақшысы жайында өрбіген. 1998 жылы болған оқиға залда жиналғандарға ерекше әсер етті. Фильм аяқталған соң көрермен қауым орындарынан тұрып қошемет көрсетті. И сколько бы ни прошло времени, их имена люди никогда не забудут, навсегда сохранит для потомков память о подвигах отважных полицейских Рустама Мажитова и Нурлана Байгаскина. Вечная слава героям! Фильмнен кейін ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров сахнаға шығып, үздік еңбек еткен полиция қызметкерлерін марапаттады. Сондай-ақ аймағымыздың бас полицейі қарағандылықтарды тұңғыш президент күнімен құттықтады. Құрметті әріптестер, осы мереке күні және келе жатқан республикасы тәуелсіздік күні мерекесіне қарсы сіздерге мықты денсаулық, отбасыларыңызға амандық, береке бірлік және отанымыз Қазақстан республикасының елігіне арналған қызметті табыстар тілеймін. Мереке аясында ішкі істер министрлігінің бұйрығымен ондаған тәртіп сақшысына түрлі медальдар мен алғыс хаттар табысталды. Олардың ішінде әкімшілік полиция басқармасының басшысы подполковник Валерий Коваленкоға полковник шені табысталды. В канун праздника дня первого президента. Президент күніне орай мереке аясында ішкі істер министрлігінің марапатын иеленіп полиция полковнигі шенін алдым. Мереке барысында түрлі сыйлықтарға ие болған басқа да әріптестерімді құттықтаймын. Салтанат жиын мерекелік концертпен жалғасып, көрермен қауым әншілер мен бишілердің өнерін тамашалады. Онда Нұр Орда вокалды тобы мен облыстық ішкі істер департаментінің ансамблі концерт қойды. Жаңабек Наров, Сергей Васакосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жылу маусымы басталғалы бері жеке үйде болған өрттердің кесірінен 7 адам қайтыс болыпты. Ең сорақысы олардың арасында 3 бала бар екен. Мұндай статистиканы арнайы брифинг өткізген төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мәлімдеді. Кездесуде қыс мезгіліндегі өрт қауіпсіздігі мәселесі талқыға салынды. Осыдан 3 апта бұрын төтенше жағдайлар қызметкерлері халықты өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауға шақырғаны сол еді, жылы маусымы қайғыдан басталды. Соңғы 2 айдың ішінде жеке меншік тұрғын үйлерде 114 өрт тіркеліп, оның ішінде 7 адам көз жұмғаны анықталды. Жантүршігерлік оқиғалар жайлы департаменттің ресми өкілі Жанна Дәуренбекова айтып берді. Жарақаттану мен өрттер жиі болу себебінен брифинг өткізіп отырмыз. Адамдардың жарақаттануымен соңғы болған өрт оқиғасы ол 25-ші қараша күні Теміртау қаласында болды. Өрт оқиғасында 2 адам жарақаттанды, ауыр жарақаттар алды. 55-ші және 65-ші жылы туылған ер адам мен әйел адам ауыр күйде емханаға жеткізілген болатын.
өрттін алыналы болжаңы өртпен абайсыз пайдалану себебі. Құтқарушылар үгіт насихат жұмыстарын үздіксіз жүргізген мен өрт оқиғалары көбеймесе азаймай келеді. Бұны өңірдегі төтенше жағдайлар басқармасы басшысының орынбасары Андрей Майсеевті растап отыр. 2017 жылы 1722 өрт болды. Ол 2016 жылға қарағанда 10%-ға көп деген сөз. Осы оқиғалардың кесірінен 28 адам қаза тапты. 57 адам қатты жарақат алған. Статистикаға сай 70%-ді құрайтын өрт жекеменшік тұрғын үйлерде болған. Соңғы бір айдың ішінде аймақта жалпы 125 өрт оқиғасы тіркелді. Төтеншеліктер басты себепті адами фактормен байланыстырады. Сондықтан департамент қызметкерлері өртті болдырмау үшін қарапайым ережелерді сақтануды сұрайды. Мирамгүл Салқымбаева, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әрі қарай жалғастырамыз. Қарағанды облысының құтқарушылары балықшыларға мұздың үстіне шықпауға кеңес береді. Себебі өзен көлдердің беті әлі қата қойған жоқ. Кей жерлерде қалыңдығы 5 сантиметрге де жетпейді. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, балықшылардың дені құтқару құралдарынсыз жүреді. Қатқан мұздың беріктігін ең алдымен ойын балалар мен балықшылар байқайды. Қарағанды облысы төтенше жағдайлар департаменті суда құтқару қызметі 90 айында мұз қабатының өте жұқа болатын ескертеді. Сол себепті аяздың бір жола түскене дейін мұз бетіне шығуға болмайды. Жұқа мұз адам салмағына шыдамай кезгелген уақытта жарылып кетуі мүмкін дейді мамандар. Сондай-ақ Теміртаудағы Самарқанд су қоймасын сарапшылар күн сайын тексеру үстінде. Кей жерлердің қалыңдығы 5 сантиметрге де жетпейді. Ал қауіпсіз мұздың қалыңдығы 15 сантиметрден кем емес болуы керек. Учитывая, что наше озеро находится су қоймасы техникалық болғандықтан ол көптеген арналармен байланысты. Сол себепті де құтқару тобы күнбе-күн су айдындарын аралап, түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қазір мұз өте жұқа, сондықтан тұрғындарға алдамшы мұз бетіне шықпауға кеңес береміз. Сондай қалын мұздың түсі көкшіл және көпіршіксіз болып келетін еске салады. Судың қатқанына әбден көз жеткізіп, қалындығы мен қаттылығын анықтауға жет. Әсіресе балық аулаушылар қауіпсіздік шараларын сақтауы керек. Егер төтенше жағдай туындаса, 112 нөміріне хабарласуды ескерледі. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жастар Қазақстанның болашағы. Дәл осы тақырыпта тұңғыш президентіміздің күніне орай облыстық студенттер фестивалі өтті. Шара барысында аймағымыздың барлық жоғарғы оқу орындары мен колледждерінен келген студенттер жеті аталым бойынша өз өнерлерін ортаға салып, өзара бақ сынасты. Фестиваль жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне мақтау қағаздары мен бағалы сыйлықтар табысталды. Жастар Қазақстанның болашағы фестиваліне Қарағанды облысының жоғары оқу орындары мен колледждерінен 600-ге жуық үміткерлер келді. Олардың барлығы сахнаға шығып өз өнерлерін көрсетті. Қатысушылар арасында Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің бірінші курс студенті Ләззат Мұратқан бар. 10 жасынан қолына домбыра ұстаған Ләззат бүгінгі сайысқа Дәулеткерей Шығайұлының түркімен күйін алып келген. Бірнеше фестивальдің жеңімпазы атанған бойжеткен бүгінгі жарыстан да бос қайтпайтынына сенімді. Осы фестивальға алғашқы рет қатысуым, университетімнің атын қорғауға бар күш-жігерімді салуға тырысам. Және де бүгінгі орындайтын күйім Дәулеткерейдің күйі түркімен деп аталады. Және барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Бұл мен үшін өте маңызды деп санаймын. Және бұған дайындалған уақытым 2 аптадай дайындық кетті. Аталмыш фестивальдің ашылу салтанатына Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Мирас Құттыбай да қатысты. Ол өз кезегінде бұл фестивальдің тұңғыш президентіміздің күніне орай ұйымдастырылуы бекер емес екенін атап өтті. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандық студенттердің жан-жақты дамуы үшін зор үлес қосуда, деді Мирас Құттыбай. Алған білімдеріңізді еліміздің экономикасының дамуына салып, осы еліміздің көркеюіне, гүлденуіне еңбек етесіз деген сеніндеміз. Шынында да осы 1-ші желтоқсан біз Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күнін мерекесін тойлаймыз. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қашанда осы жастарымыздың өсіп өркендеуі үшін, жастарымыздың білім алуы үшін, жастарымыздың салауатты өмір салтын насихаттап,
жастарымыздың осы өз елдің сүйіне, елін көркейтуіне шында да осы жастарға бүкіл жағдай жасалады. Аталмыш шара барысында әлем чемпионатының жүлдегерлері, Астанада өткен Экспо 2017 көрмесінің еріктілері, футбол және дельфи ойындарының жеңімпаздарына ерекше қошемет көрсетілді. Облысымыздың белсенді әрі танымал студенттеріне мақтау қағаздары мен гүлшоқтары табысталды. Жүсіпов Абылайхан марапатталды. Абылайханды білесіздер, осы Қарағанды экономикалық университетінің студенті, бүгінгі таңда осы тек қана Қарағанды облысын емес, осы Қазақстанның намысын қорғап жүрген біздің боксшымыз. Фестиваль қатысушылары 7 номинация бойынша өзара бақ сынасты. Атап айтсақ, ұлттық аспаптарда ойнау, әлеуметтік бейнероликтер, қазіргі заманғы би, вокал, қазақ және орыс тілдеріндегі КВН ойындары, сондай-ақ шахмат турнирі. Фестивальдің басты мақсаты студент жастардың шығармашылығын дамыту, шығармашылық потенциалын жүзеге асыруға мүмкіндік жасау, оқу орындары арасындағы шығармашылық достық қарым-қатынасын нығайтуына ықпал ету, жастар арасында рухани құндылықтарымызды насихаттау. Айта кету керек, биылғы жылы дәстүрлі жастар Қазақстанның болашағы фестиваліне бірнеше өзгерістер енгізілген. Осы уақытқа дейін сайыста спорт түрлеріне ерекше көңіл бөлінсе, ал қазір қатысушылардың шығармашылығына назар аударылды. Сонымен қатар өткен жарыстарда аталмыш фестивальге тек жоғары оқу орындарының студенттері ғана қатысса, ендігі кезекте олармен бірге колледж студенттері де өз бақтарын сынауда. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Енді жол қозғалысы ережелерін бұзу туралы хаттаманы толтыру үшін арнайы планшетке азаматтың жеке сәйкестендіру нөмірін енгізу жеткілікті қалғаны жүйе арқылы беріледі. Бас прокуратураның құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеті электронды хаттамаларды әзірле бойынша пилоттық жобаны іске қосты. Жаңа бағдарламаның мақсаты әкімшілік өндірісті электрондық форматқа көшіру болып табылады. Қазақстанда жыл сайын шамамен 4 миллионға жуық әкімшілік іс қозғалады. Аталмыш іс бойынша 60-тан астам мемлекеттік орган хаттама толтырады. Жақында ғана мемлекет басшысы цифрлық технологияларды дамытуды тапсырған болатын. Соған байланысты бас прокуратура ішкі істер министрлігімен бірлесіп, хаттамаларды электронды тіркеу бойынша жобаны іске қосты. Бірінші кезеңде бұл тек жол ережелерін бұзу ғана болады. Айта кету керек, хаттаманы дайындау үшін енді бірнеше минут қана уақыт жұмсалады. Приведу пример, буквально на прошлой неделе. Мен бір мысал келтіре кетейін. Алдыңғы аптада Қарағандының бір сот орнына жергілікті полиция қызметі электронды түрде планшетте құрастырған хаттамаға бір азамат келіспеушілік білдіріп, арыз түсірген болатын. Шағымды қарастырған сот хаттаманы заңды және негізді деп тапты. Электронды хаттама оңай әрі тез айыппұл салуға мүмкіндік береді. Бұл азаматтардың және полиция қызметкерлерін уақытын үнемдейді. Сондай-ақ күзетшілерді қағаз тәртібінен құтқарады. Базамен тікелей байланыс қажетті ақпаратты дер кезінде қабылдауға да мүмкіндік береді. Осы уақытқа дейін ішкі істер қызметкерлері хаттаманы қағаз бетіне кем дегенде 20 минутта толтырса, қазір жаңа жобаның арқасында бұл іс жеңілдеді. Яғни 5 минуттың ішінде хаттама толтыруға болады. Бұдан бөлек, қазір азамат қарызын төлегеннен кейін бұрынғыдай мекемеге келіп, квитанциясын тапсырмайды. Себебі қазір барлығы жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы автоматты түрде базаға енгізіледі. Іс бойынша тергеу кезінде сыбайлас жемқорлық пен тамыр таныстықты болдырмау, қағаз жұмыстарынан арылу, жазаның қолданылмай қалмайтындығы және нөлдік төзбеушілік қағидатын іске асыру. Мұның барлығы аталмыш пилоттық жобаның негізгі артықшылығы болып табылады. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.